Мұна жерде біз шеңбер бойында көрсетілген нүктені бақылай аламыз бір период ішінде нүкте шеңбер ұзындығына тең қашықтықты жүріп өтеді сөйтіп біз оның орташа жылдамдығын шеңбер ұзындығы екі пиердің период т қатынасы ретінде есептей аламыз айналу периоды артуымен жылдамдық мәні азая беретін көреміз яғни айналу жиілігі көп болса жылдамдық та үлкен болады бұл қозғалыстың түрін шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалыс деп атайды